Бүгін Түркістан қаласы әкімінің төрағалығымен кезекті апталық мәжіліс отырысы өткізілді. Оған қала әкімінің орынбасарлары, қала әкімінің аппараты, дербес бөлім басшылары, аумақтық мекеме басшылары қатысты. Күн тәртібі бойынша инфрақұрылым және коммуникациялар бөлімінің басшысы Нұрсұлтан Жарас баяндама жасады. Кеше өзіңіз арқылы көрді аллеяны 15 апрель дедіңіз, сол 15 апрельге аяқтауға бар күші сауар. Бізді жаңа тоқтатып тұрған жаңа транзит мекемесінен алатын келісімшартымыз техникалық шартымыз сол уақыттан болып тұр. Оның уақытымыз сол енді. Шешіңдер, параллельно басқа жақты істетемен көппен бұл ағыметіндер тоқтамасын. Қала әкімі 14 аумаққа бөлінген сектордағы тазалық, газбен қамту, төлқұжаттандыру жұмыстарына көңілі толмайтындығын жеткізіп, әрбір секторға жауапты лауазым тұлғаларды орнынан тұрғызып, олардың жұмыстарын барынша ширата түсу керектігіне тоқталды. Өзің жеке мына жеке өзің қалайсың? Мұстан қазір шығып, сағат сайын саған баяндап отырсың. Баяндамасы маған басқа сөйлесем. 2020 жылдың басынан бастап қаладағы құқықтық тәртіп туралы атқарылған жұмыстар бойынша жергілікті полиция қызметі бастығының міндетін атқарушы Абдырахман Тоқберген баяндады. Оның айтуынша соңғы айларда қалада қоғамдық орындар мен кешкі мезгілде қылмыс жасаушылар едәуір азайған көрінеді. Алайда ол елімізде төтенше жағдайдың орын алуына байланысты болса керек. Дегенмен әкім теміржол вокзалы мен орталық базар маңындағы ретсіз саудалардың тыйылмай отырғандығына тоқталды. Маған әр қайсы бойынша азайту бойынша жоспарланып көрсетілген нәрсесі мұнда тақырыптасын әскермен жұмыс істеймін бе не істеймін ана тәртіптер түзеп оны құтамайсыздар барлығы не болып тұр базардың айналасы құтты оны да құтамайсыз не проблема базар бойынша жұмыс істеліп жатыр күнделікті өзі базар себебі неде ол вокзал маңында такси неге келді айттық қой шетте тұрады қолды бөлмесе келіп алып кетеді ана жерде күтіп айналып тұрмау керек не керегі бар сізге қорқасыздар ма адам жетіспейді неде проблема бірдеңе бар адам жетіспейді біздің тапсырма бергеніміз үш ай болды үш айдан бері үлгі жүрмін кеше вокзалдан өзіңізге мен де болдым ол бойынша дпс одан кейін вокзалды бізге совместно уже қатынайтын болып тұр өзім бақылау маман аппарат егер қадағалап мына қарап кетпесеңдер мен сендерден тәртіп талап ете бастаймын әкімнің көңілі толған мәселе төтенше жағдайлар кезінде қаладағы жастар ресурстық орталығының атқарған қайырымдылық шаралары жастар ресурстық орталығының директоры ералы қамбардың айтуынша еріктілер жылына байланысты атқарып жатқан жұмыстары кезең кезеңімен іске асырылуда ол асар еріктілер тобының төтенше жағдай кезіндегі іс шараларын тілге тиек етті блокпосттағыларға кеше күні кеше осы қалаға кіре беріс кіріп жатқан азаматтарға барлығына 200 дана масканы тегін тарқатты кіріп жатқан азаматтарға одан бөлек 1500 масканы осы Түркістан қаласында барлығына тегін тарқатып шықты десек болады бұл асар еріктілер тобы қазіргі таңда жоспарында 15-20 мыңдай жоспарда тұр масканы тігу қазіргі таңда 5 мың дайын тұр маскалары тарқатуы сонымен қатар бұл ерікті түрде бұны 15 волонтер үйінде тігіп отыр десек те болады өйткені мына барлық сақтық шараларын сақтау мақсатында бір жерге шоғырланбай өз үйлерінде тігіп жинақтап отыр барлығы жинақталып маска тігіліп болғаннан кейін осы Түркістан қаласы әкімінің жанында құрылған арнайы штабқа осы масканың барлығын өткізу жоспарлап отырмыз қала әкімі Рашид Аюпов жастардың жігерлі жұмысы мен бастамашылық іс шараларына барынша қолдау білдіретіндігін айтып істеріне сәттілік тіледі Ескендір Ертай Бағдат Ерсейіт Тұран Түркістан